Барлықтарыңызға сәлем, сіздермен бірге мен, Айым, және мен әріптесім Ақерке. Достар, сіздер коктейль ішкенді жақсы көресіздер ме? Бүгін біз сіздерге оңай әрі тез жасалатын коктейльдің рецебін ұсынамыз. Достар, ол үшін бізге керегі сүт, балмұздақ, банан және араластыруға блендер қолданамыз. Достар, алдымен біз өзіміздің ыдысымызға 150 мг сүт құйып аламыз. Келесі кезекте бананды сүттің үстіне турап саламыз. Ең үлкен банан ағашының биіктігі 10 метрге дейін жетеді екен. Дұрыс айтасың, және оның бір сабағында 300 бананға дейін болады. Бұл шамамен 500 келіге тартады. Сары түстісімен қатар қызыл түстісі де кең тараған. Достар, мінекей біз бананымызды турап біттік. Енді оның үстіне балмұздақты саламыз. Енді мына қоспалардың барлығын блендер арқылы өткіземіз. Айтпақшы, балмұздақ туралы ең қызықты ақпаратты айтатын болсам, ең қымбат балмұздақтың аты алтын деп аталады. Ол АҚШ-та сатылады және оның бағасы $1000. Міне, әп-сәтте біздің коктейліміз дайын болды. Енді біз достарымызбен бөлісетін боламыз. Достар, міне біздің банан қосылған коктейліміз дайын. Ас болсын. Дәмі өте керемет шықты. Сіздермен болған мен, Айым және Ақерке. Келесі кездескенше Сау болыңыздар!